Қызылордалық құтқарушылар тұрғындарды газ қондырғыларын тұрақты техникалық бақылаудан өткізіп тұруға шақырады. Күні кеше газда ауа қоспасының жиналуынан жеке үйде жарылыс болып, нысанның 182 шаршы метрі қирап қалды. Салдарынан уақытша құрылыс алаңында жүрген Өзбекстан азаматының беті, қолы мен мойнын күйік шалып, жедел жәрдем бригадасымен ауруханаға жеткізілді. Дәрігерлер науқастың жағдайы қалыпты деп отыр. Өрт бір сағат ішінде толық сөндірілді. Қазір арнайы құрылған штаб апаттың нақты себебін анықтап жатыр. Жалпы өрт сөндіруге Қызылорда төтенше жағдай департаментінен 5 техника, 25 қызметкер, арнайы қызметтерден 12 адам, 4 техника жұмылдырылды.